Армстер ардақта ғайындар, бұл 7-ші арнадағы «Алло, бұл көм» деген бағдарлама. Менің аты жөнім Дәулет Бижанов, осы бағдарламаны жүргізіп жүргеніме біраз уақыт болды, бұдан кейін де жүргіземін. Ал бүгін тұңғыш рет бізде қонақта әнші және актриса әдемі қыздардан құралады. Оң жақта тұрған, ой, бай, кезімде осы қызға бола билет сатып алып, кинотеатрда ар отырше, бер отырше деп көрген болатынбыз. Сиситай бүгін бізде. Ал менің сол жағымда тұрған, ой, елімізде қазір өтте заманауи телехикаялардың көзайымын айналған актриса, әдемі қыз шайғана. Тамирис, Тамирис, қош келдің, Сиситай, бірінші кезеңде. Елімізге қызмет жасайтын, елдегі кез келген жанға қызмет көрсетін көптеген компаниялар бар. Мүмкін ол пицца, суши компаниясы, кез келген адамға хабарласамыз. Мүмкін ол режиссер, мүмкін ол продюсер. Хабарласып, сәл ғана қисынсыз әңгіме айтамыз. Сол әңгімені өрбітіп, әдем диалог құрылып жатқанда, мен мына жерден кезектестіріп, 10 сөзді ұсынамын. Біртіндеп әңгіме арасында қосып отырасыңдар. Әр сөз қолданған сайын 100 ұпай беріледі. Және сенің ұсынысыңа ар жақтағы, тұтқаның ар жағындағы жан келсе, ол басып бүтін өз алдына 1000 ұпай болып есептелінеді. Бірақ боқта, балағатта ренжіп жатса, әрбір жаман сөзіне 250 ұпайдан есептеп отырамыз. Бірінші болып бастайтын өзіңнен бастайық. Сиситай, өзіңнен бастайыңыз, а? Жоқ, Тамириске жауап берейін. Тамириске жоқ. Үлкен целый бір жасқа. Тапсырма былай, дәл қазір сен бір видеомен айналысатын жігітке, яғни операторға хабарласасың. Карантин аяқталған соң барлық кинотеатрларда мощный кинолар жарық шығады, өте керемет кинолар көрсетіледі. Сол кинолардың барлығын үндемей тыныш қана түсіріп аламыз, пираттық үлгімен. Сөйтеміз де сатып ақша табамыз. Кеттік, хабарласамыз. Удачи! Саламатсыз ба? Ұйықтаватсыз ба? Жоқ. Сіз видеомен айналысасыз ғой, а? Я видео, фото. Маған бір ұсыныс келіп тұр да, мен негізі ол жақтан ақылым көп емес. Сол, сіз ондай нәрселерді көп айналысасыз деп. Сізге бір ұсынысым бар еді, қазір карантин біткеннен кейін кинотеатрларда көп фильмдер түсіріледі. Соларды екеуміз видеоға түсіріп сатсақ. Кинотеатрда түсірілмейді, көрсетіледі ғой. Жоқ, көрсетіледі ғой, біз барамызда тыныш барып, темегім шегіп алып. Я, видео фото керек, сол түсіріп, егер біз сатсатын болсақ. Кинотеатрда кино түсіру керек. Иә. Пиратский ше? Мен соң айтпай тұр едім, андай нәски сататын базарлар бар емес па? Сол жерлерде диск сатып, андай Қал Норман деген фильм шығайын деп жатыр, соны көрдіңіз бе сіз? Барахолкада сатып тұратын ба? Иә. Сол жаңа жылда көріп қалдым ба, алдында барахолкада болған кезде. Сосын барып, идея келіп қалды басыма, неге түсірмеске? Деп ше? Тығылып емес, бізге разрешение берді. Масканызды тағып, добыңыз алысыңыз. Тоғы жоқ, қайдан камерамен жүрдім. Біз... Сол, егер кездесіп сөйлесе, қалай қарайсыз. Мен таныстарым бар. Черепашки ниндзя деген фильм шығайын деп жатыр, еще новый. Вот, черепашки ниндзя, Дэдбул, соларды новый сезондары шығады. Соны магнитофонға жазып. Да? Все, егер ақшы жағынан ойындымаз, елуге елу кезесеміз ба? Әрине, я. Ана «Пингвины» деген фильм шығайын деп жатыр екен, күшті. Соны егер кездесіп, сөйлессек қалай қарайсыз дегенім ғой. Хорошо. Рахмет. Хорошо, рахмет. Сонымен Марат деген операторға хабарластық, енді бір шетінен қорқып тұр еді, түсірем деп айта алмады, бірақ кездесуге келісім берді. Сонымен жартылай келісті, оған 500 ұпай, және 10 сөзді пайдаланған үшін 1000 ұпай, сенде бар жоғы 1500 ұпай, сен бірінші орындасың. Сонымен әрі қарай бірінші кезеңнің екінші тапсырмасына көшеміз. Саған тапсырмам мынандай. Бұл кісіні біз іздеп, номерін барлығын дайындап қойдық. Бұл театрда жұмыс жасаған, ол адамдардың түрлерінде өзгерте алады. Осы кісіге хабарласып,
менің жігітімнің суретін үйіндегілер біледі, көрген, бірақ тірдей көрмеген. Бірақ біз кездесуге баруымыз керек, оған дейін ұрсып қалдық, амал жоқ. Басқа бір досыма өтініш жасадым, соның түрін менің жігітімнің түрі сияқты қылып істеп берсеңіз болды. Алло. Алло. Саламатсыз ба, маған сіздің номеріңізді мен бір құрбым берген еді, сіз жақсы грим жасайды деген еді. Саламатсыз ба? Сол мен бір негізі ыңғайсыз звондап тұрмын, кафеде отырған едім да дәл қазір. Мен кафеде бір жігітіммен ұрсып қалдым. Каникул уақытында сол жігітіммен қатты ұрсып қалдым да, бірақ мама папаммен кездесемін деген. Айтпақшы, ол Димаш Құдайбергенге ұқсайды кішкене. Бірақ Димаш Құдайберген емес. Сол бірақ жігітіммен ұрсып қалғаннан кейін мен мамалармен кездесемін деп сөз беріп қойдым. Енді қыздың сөзі темір деп айтады ғой, сондықтан мен енді сөзін тастап кете алмаймын. Сол мен дос балам бар, каратэмен жақсы айналысатын. Соны не істей аласыз ба? Мен жігітіме жаңа Димаш Құдайбергенге ұқсайтын рұқсат бере аласыз ба? Құсатып, грим жасау керек. Кәдімгідей? Иә, енді ол мүлдем ұқсамайды. Мысалы, ол Барбарис сияқты болса, менікі анда не сияқты да, шоколад сияқты, екеуі мүлдем ұқсамайды. Қай күнге сізге? Ертеңге бола ма? Ертең мен бос емеспін. Қай күні боссыз? Мен үш күннен кейін ғана босаймын. Үш күннен кейін? Жарайды, онда мен үйге қасық, вилка бәрін дайындап қоямын. Тағы сізге не керек болады? Қасық? Не дейсіз? Қандай? Қасық, тарақ, мүмкін тағы не керек болады? Маған қасық, вилка сенге керек емес, мен өзім приборларым, өзім немде бар, өзімде инструменттерім. Мен просто жайлауда тәтем грим жасайып. Қандай тәтеңіз? Қай жерде? Жайлауда деймін да, үйдің шатырының үстінде отырып алып грим жасайып. Сіз девушка ойнап тұрсыз ба менімен? Жоқ, просто мен мамама сөз беріп қойғаннан кейін оны жібере аламын. Бір сложный грим 175 мың теңге. Хорошо. Көтере ме қалтаңыз? Көтереді қалтам. 500 мың теңге болса да көтере алады. Уайымдамаңыз. Онда, так, окей. Онда үш күннен кейін. Аха, мен сізге хабарласам қайтадан. Жарайды, хабарласыңыз. Қайырлы түн, сау болыңыз. Мама! Қыздар қалай, ә? Қыздардың негізі, қыз бен қыздың дос болу қиын сияқты осы. Телефонның ар жағында ұрсып қалайын деп тұрсыздар бір-бірлеріңмен. Сонымен 10 сөз қосып сөйлестіңдер, ол деген өте жақсы. Және келістірдің, ол тіптен жақсы. Демек, сенде 2000 ұпай басы бүтін сенікі. Бұлай істедің бе? Екінші кезең, екінші кезең. Бұл жерде мен тапсырмай ешкімге бермеймін. Сендер керісінше тапсырманы бір-біріңе бересіңдер. Мәселен, сен ойыңа келген бір жаңағындай ұқсас оқиғаны ойлап табасың, оны Томириске айтасың. Томирис тұрады да, «Ха, мен сенің қай жеріңге емдейді де, саған да сондай, одан да қиын бір жолын ойлап табады». Оны Томирис маған айтсын бір жерден ба? Иә. Сіз мен одан да қиын айтам. Кеттік, Томирис бастасын. Актерға звондайсың. Бір сахна болады театрда. Спектакль. Спектакль, иә. Спектакльде сен актер керек, бірақ сен басында 5-ші минутында өліп қаласың, 3 сағат жату керексің сол жерде, қимылдамай. Мәш, оған қалай сөз қосасың? Еще үстінде пальто, либо шуба болады. Қалың. Қалың. Оңай тапсырмай емес. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Мен сізге бір жұмыс бабынша звондап тұр едім. Маған бір, сіз театрда жұмыс істейсіз ғой, актерсіз ғой? Жалпы, иә. Сол бізде Германиядан Мюллер деген бір жақсы режиссер келе жатыр. Соған Клегеймен қосылған бір жақсы қойылым қойылайын деп жатыр да. Сол қойылым бізде соған сізді басты рөлге шақырып жатыр. Біздің базада бар екенсіз да. Номерімді кімнен алдыңыздар? Маған кастинг директор берген болатын. Содан алдым, сол жерде сіз пияз қосып, көзіңізге анда жылаған сияқты қылып жату керексіз да. Басында, басыңызды қазанмен ұрады, сосын сіз жерге құлайсыз. Бірақ сізде басты рөл уайымдамаңыз. Бұл не? Сценарий бойынша ма сіздер? Иә, бұл спектакль, фестивальға баратын спектакль, өте кәдімгідей еңбектеніп жасалып жатыр. Сіз дальнобойщиктің рөлінен әсіз, сіздің басыңызды әйеліңіз қазанмен кейін штативпен ұрып өлтіреді.
Сөйтіп қазанда штатив не ұп? Жоқ, қазанмен да штативпен де ұрады. Сіздерде төбелес болып жатырға түсініп тұрсыз ба? Сөйтіп спектакль бойы сіз жатуыңыз керек. Мүлдем қозғалмауыңыз керек. Сізді былайынан балконға тасыйды, былайынан залға тасыйды, әтер сізді туда-туда тасыйды. Даладан найзаға өріп кәдімгі дәндей. Түсініп тұрсыз ғой, напряженный ситуация болып жатыр ғой. И сөйтіп, сөйтіп жатқан жеріңізде, бірақ та ең қиыны қозғалмау керек. Сізді тасыған кезде тетрапакет басыңызға жағады, бүкіл нәрсе істейді, издеваться етті былай қарағанда. Бірақ сіздің гонорарыңыз қымбат болады. Сізге 150 мың 200 мың теңге төлейді, келісесіз бе? Ойна-ойна, кім жазған ба сценарий? Айтып отырмын ғой, жаңағы Мюллер деген Германиядағы драматург жазған. Жоқ, қалай болып кетті, сонда мысалы басталды десі, спектакль, сонда мен ұрып қуатады, мен просто жатуым керек 3 сағат, қалайсың? Иә. Yeah. 3 сағат жату керек па сонда? Иә. Yeah. Соған 150 мың теңге беріп отырсың. Иә, оны қинаға. Неде ғой, сіз шуба киіп ыстықтайсыз да, көбісі келісе бермейді ол жұмысқа. Басында негіз зарплата 50 мың теңге болған. Сағат қойсасын жаты көріп бар, қалайсың ба шубамен? Иә, иә, иә. Соған 150 мың бермексіздер. Иә, иә, бір ойнағаныңызға. Аға, келісесіз бе? Ертең кездесейік, жарайды ма? Жоқ, келіскенде келісуге болады, басын ашып шешіп алайық дегенім ғой. Аха, жарайды аға. Ертең онда кездесейік, сосын мен сізге барлығын түсіндіремін, уайымдамаңыз. Хорошо, хорошо. Аха, хабарласам, сау болыңыз. Мама! Ойбай! Он сөзді іске асырдың, он іске асырып қана қоймай келістің. Кәдімгі деп подвох іздеп тұрған ше, сонда мен сасып жатқан үшін маған шешер емес. Иә. Сонымен 2000 ұпай, 2000 ұпай құттықтаймын, ал біз екінші кезеңнің екінші ойыншысы Тамириске көңіл бөлеміз. Сиситай, Тамириске тапсырма берші бір. Жақсылап тұр. Задание мынандай, сен қазір бір боксерға звондайсың. Мен жігітін тастап кетті. Бірақ ертең ол үйленейін деп жатыр басқа қызға. Соның тойына барып шырқын құрту керек. Төбелес шығару керек. Иә, самый главный, ана жігіт тұрып кету керек деп айтасың. Иә, иә. Сізде, короче, ең басы соны келістіресің ғой. Алло. Алло, саламатсыз ба? Да, саламатсыз. Ұйықтаватсыз ба? Жоқ, айта беріңіз. Сіздің номеріңізді маған досым берген ғой. Боксерсіз ғой, иә? Иә, иә. Мен просто андай жаман ситуацияда болып тұрмын да. Қандай? Бағана пирожки жарить етіп жатқанмын ғой. Сосын бір бала звондайды маған, сурет жібереді инстаграмнан. Сен бұрынғы жігітім үйленіп жатыр екен. Ертең той болады да, соған сізге бір ұсынысым бар еді. Қандай? Егер сіз өзіңіздің боксерсіз қой енді, егер балаларыңыз болса, ертең тойға құда ретінде барып, құдалардың жағынан ортасында бір шумиха болып, кішкене қорқытып жерсеңіз. Кімді қорқытып? Жаңағы менің бывший жігітімді, андай қауын сияқты андай істер нелеріңіз бар ғой, перчаткаларын ішіп. Или голубцы сияқты ма? Ну, перчаткаларыңыз. Қауын ба или қалай аталады ол нәрсе? Голубцы сияқты ма? Сондай, короче, перчаткаларыңызды алып алсаңыздар, кішкене қатты емес, қатты ұрып емес, тамаданан бастап и жігітімді кішкене қорқытсаңыздар деген. Егер ақша жағынан ойлап отырсаңыз, ақшасын төлеймін, уайымдамаңыз. Қайдағы ақша, қайдағы голубцы? Сіз не деп отырсыз? Қапта номерді пробивать етіп сізді тауып аламын, оны үйренмеңдер. Жарайды, жарайды. Кешіңіз, мен лимон кезет деген неден алған болсын номеріңізді сайттан? Аяқта? Лимон. Талшыбық. Лимон? Атыңды ма сен? Алло. Алло. Былай істейік, сен бар. Шие ерін атым. Сен былай істейік. Сен ол бұшты жүрікін не істейсің? Сен жыныңды одан да тренировка сал. Ертең просто. Ертеңнен бастайын мен, ертеңнен. Тойдан кейін. Не бастайсың енді? Тойдан кейін? Иә. Тойдан. Тойда сол ұрып. Тойға дейін бастады. Сіз қазір қай жерде отырсыз? Орындықта ма? Иә. Анда сіз не шолдыңыз ба, не отырсыз? Жоқ, бегемоттармен отырмын. Жоқ, бегемот деген жерді білесіз ба?
не могу. Уақыт етім. Ау? Келісесіз ба? Егер ертең кездесіп сөйлесек, былай көзбе көз. Мен просто барлығын айтып түсіндіре алмаймын сізге, ертең кездесіп сөйлесек. Ау, кел көрік. Иә, адресін жібере саласыз ба? Аха, рахмет. WhatsApp-қа жазып жіберіңіз. Аха, рахмет. Жігітім. Это ужасно. Мен ұсынған сөздердің 9-ын ғана қолдандың. Ол енді 900 ұпай. Жартылай келісті деп айтуға болады. Әзірге кездесеміз деді, жалпы ұрып кетемін деп келіскен жоқ. Оған біз 500 ұпай береміз. Бұл екінші кезең болатын, ол да аяқталды алда. Демек, нешінші кезең? Төртінші. Төртінші кезең, дұрыс айтады. Ха, төртінші кезеңге ұқсайтын үшінші кезең. Дәл қазір. Жай ғана өздеріңнің жақын достарың немесе әсіресе ел танитын жан болса күшті болушы еді. Ол әнші болуы мүмкін, биші болуы мүмкін. Хабарласамыз және тырнақша ішінде пранк дейміз ғой, пранк жасаймыз. Кім кімге хабарласады, соны анықтап алайық. Сен кім? Қазір ойланып алайық. Кімге хабарласамыз? Дарик орынға. Сен? Мен құрбыма Зируза. Зируза. Үшінші кезең Дарикорн, Зируза. Хабарласамыз, бірінші боп бастайтын Тамерис. Иә. Бізге бір той шығып тұр. Ол тойда таза қазақша ән айтуымыз керек, тойский ән. Бірақ ол үшін Заттыбек Көпбосынұлы ағамызбен дуэт жазуым керек. Анау Ақ Маржанды екеуін айтып шығуым керек. Деген ұсыныс. Ақшасы 5-5 мың ақш долларынан төлейді ау деген сияқты. Келістік па? Алло. Алло, Зиру. Привет. Қалайсың? Нормально, вызывай. Жақсы, ұйықтаватсың ба? Иә, сол бірақ үйдемін. Мен, короче, ағам той жасайын деп жатыр да. Қа? Соған көп, короче, той артистерін шақырады да, соған күшті бір возможность болып тұр екеумізде. Саған фит Заттыбекпен айта аласың ба? Короче, сен ою өрнек киіп, андай сондай көлік киесің да, сәукелемен и Заттыбекпен фит болу керек. Иә. Брат менде продюсер ғой? Жоқ, Ерлан ағаға айтпай, вот именно это жабық не да, мероприятие. И оны ешкім білмейді, ешкім түсірмейді. Балға мен, короче. Брат, беспалево, точно? Очень беспалево. Қарай, 5 мың доллардан Заттыбектің Ақмаржан деген өлеңі бар емес па? Соны айтады, сен второй голос тап тұрасың, неде? Ол костюм шалбармен, сен көйлекпен жексенбі күні болады, осы жексенбі. Осы воскресенье ма? Иә, ту туралы куәлігіңді алып, кешке ғой енді сағат жетілерде. Ту туралы куәлік, короче, и смену тәпшіке алсын. Біреулер түсірсейші? Түсірмейді ешкім. Прям 100%, брат. Короче, телевизор ештеңе жақтан көрсетпейді. Просто закрытая вечеринка, ғой? Закрытая вечеринка ма? Иә, иә. Мен ондайларды білемін примерно. Да. Сөз. Жоқ, если прям болса, саған сенемін ғой, брат, конечно. Иә, конечно. Магазинге кіріп, короче, барлығын алып аламыз. Не керек, короче. И самое главное, табалдырықтан аттаған кезде нормально болу керек бізде. Жарайды, конечно. Все, давай онда ертең кездесіп айтамын ғой. Давай, рахмет. Ага, все, давай, на связи. Ятай! Сонымен Зируза бізді таң қалдырды бір шетінен. Бір шетінен келсе салғаны, сосын әдем-әдем сөздерді айтқаны ол өтті. Жоқ, просто ол мен айтып тұрғаннан кейін сөйтіп ойлап отыр да. Сонымен келіскеніне 1000 ұпай, 10 сөзді қолданның, ол да 1000 ұпай. Құттықтаймын. 2000 ұпай. 2000 ұпай. Сеситай, сен Дарикорнға хабарласам дедің. Былай болып жатыр. Қарттар үйінде өнер көрсетуің керек. Жай ғана фокус көрсетсең болды. Анекдот айтсын. Иә, және анекдот айтсын. Барлығын күлдіріп күшті болып жатса, енді гонорар төлей алмаймыз деп жатыр. Бірақ гонорардың орнына саған бір әже сыйлайды. Асырап алуға дейсің. Алло. Алло, Дарик, қалайсың, брат? Нормально өзің. Жақсы. Не ғой, Дарик, мен саған бір жұмыспен хабарласып тұр едім. Срочно, мен сен көп уақытыңды алмаймын. Давай. Короче, сен дельфин деген қарттар үйін білесің ба? Ладно, білмейтін шығарсың. Короче, сол жерде мен қайырымдылық кешін ұйымдастырып жатырмын да. Молодец. Сол жерде бассейн бар, бәрі бар, короче, күшті жер да.
сол жерге кеудесі ашық, көзі ашық, андай жастарды шақырып жатыр. Соға мен сені шақырып жатырмын. Сен келіп, андай фокустарыңды, каратэ болса каратэңді, анекдоттарыңды айтып көрсетіп жүрсең. Кеудесі Джой, да, кеуде дегенде не в прямом смысле, да, Пифагор айтқанда, ғой, понимаешь, глаза открытые, там, анау-мынау. Смело. Смело, ма? Бірақ ол жерде бір жалмауыз кемпір бар, мінезі ауыр. Шешек бөзе. Мен мінезім ауыр емес, қой, мен мінезім русалка, ғой. Өріп қалдым. Өріп қалдым, ба? PUBG, да? Қаратын шығар. Бірақ не айтатын нәрсе не? Атқайт ақша төлемейді, оған қуырдақ береді замен. Қазанда пісірілген дәмді. Давай. Янда, мейкап істейді еще, мейкап істеп кел. Хорошо? Мен мейкапсызда сосқамын ғой. Я. I'm sorry, забыла. А бірақ еще бір әжені асырап алып көтуге береді. Алып кетесің ғой, я өзім мен? Жоға, керек. Өзім балаң бар ма? Скоро будет. Баламды асырамын. Все хорошо, Боб, тонда хабарласам на днях. Давай, родной. Ой, родной ларай. Әңгімен жүрі толды. Что-то нағыз бірдеңе сезіп қойды бар ғой. Сонымен келісті, тұтан қалатын жағдай емес. Дарик орынға сен болсаң болды оп қой, сол жерде. Сонымен мың ұпай оған. 10 сөз пайдаланың, ол да мың ұпай. Демек, сенде 2000 ұпай. Бүгінгі бағдарламаны қорытындылай келе бір қызық жаңалық болайын деп тұр. Ғой ба? Ай, айта қояйын ба? Айта қояйын ба? Айта қоймайын ба? Давайте айтыңыз. Сонымен ұпай сандары бойынша Тамиристе 4900 ұпай. Оның өз жаман емес. Жаман емес. 6000 ұпаймен Сиситай жеңіске жетті. Ой ба? Ай, бірінші. Сөзге жатып ағасын ғой дейм, а? Сонымен сендер қуанып мәз болып тұрғанда мен бағдарламада қоштасқым келеді. Келесі кездескенше міндетті түрде 7-ші арнаны қосып, мені күтіңіз.